әріптер мен әліпбидің шығу тарихы. Номер 103 жалпы орта білім беретін мектептің 7-ші В сынып оқушысы Ермахан Кәусар Жұмаханқызы. Ғылыми жетекші Мамырова Эльмира Құдыбекова. Зерттеу жұмысының болжамы: егер әріптер мен әліпбидің шығу тақырыбына байланысты өз пікірімді айта алсам, толық жеткізе алсам деген үміттемін. Зерттеу тақырыбының өзектілігі заманауи талапқа сай әріптердің латын әліпбиіне ауысуына туындаған ойым пайда болғандықтан зерттеуді қарастырып отырған болатынмын. Әріптердің қолданысқа енуін қарастыру. Қазақ әліпбиесінің атасы Ахмет Байтұрсынұлы латын әліпбиіне көшу заман талабы зерттеу жұмысына сүйене отырып ұсыныс жасау. Ахмет Байтұрсыновтың әліпбиі. Ахмет Байтұрсынов қазақ тілінің басқа түркі тілдерінен даралығын анықтап, ұлттың өзінің тән дыбыстық үндерінің талаптарына сай әліпби жасады. Байтұрсынов әліпбидің қазақ жазуының тарихына жаңа елмек, яғни төте жазу деп аталатын халықтың сауаттандыруға ірбіт бұрыс жасады. Менің ғылыми жұмысымның тақырыбы әріптер мен әліпбидің шығу тарихы. Бұл тақырыпты таңдаған себебім латын әліпбиінің бүгінгі таңда көп қолданысқа ие жаңғыруынан туындаған ойым ғылыми жалпы жазуға ұласты. Осыдан 4000 жыл бұрын әріптерден құралған әліпби пайда болған. 1912 жылы Ахмет